армысыздар, хабар арнасында қортынды жаңалықтар студияда Ғазиза Мұхамеджанова алдымен аңдатпа. Желге ұшқан 70 миллион Жамбыл облысында 2 жыл бұрын салынған тас жолдың күлталқаны шыққан. Тағы да тастанды сәби, Оралда тұрғындар қоқыс жәшігінің ішінен шақалақ тауып алды. Қазақ шахмат әлемінде тағы бір жарық жұлдыз, адақты қытайлық Хоу Ифанды жеңген Меруерт Камалиденовадан күтер үміт көп. Биыл елімізде ерте пісетін картоп, қырыққабат, сәбіз, пияз алқаптары айтарлықтай ұлғайтылды. Көкөністерді сақтау сыйымдылығын артыру бойынша да тиісті шаралар қабылданды. Бұл туралы инфляцияны төмендетуге арналған үкіметтің отырысында айтылды. Премьер-министр бұл тұрғыда импортты алмастырып, отандық тауар өндірушілерді қолдау қажеттігін атап өтті. Мәселен, 2026 жылға дейін осы мақсатта 900 инвестициялық жобаны жүзеге асыру көзделген. Оның ішінде 291 жоба биыл іске асады. Үкімет мүшелерінің айтуынша, бұл шаралар әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тұрақтандыруға мүмкіндік беруі тиіс. Үкімет пен жергілікті атқарушы органдардың басты міндеті әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тұрақтандыру. Дегенмен, азық-түлік инфляциясы кейбір әкімдіктердің тиімсіз жұмысын көрсетіп отыр. Өткен аптада әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы 0,1%-ке өскен. Оның ішінде Ақтөбеде, Өскеменде, Семейде, Қызылордада 0,2%-тен жоғары болды. Осыған байланысты өңір әкімдіктері әлеуметтік маңызы бар өнімдер бағасына мониторингті күшейтуі қажет. Сондай-ақ отырыста интернет сапасын жақсарту мәселесі де қаралды. Бүгінде байланыс операторларының жұмысына сын көп. Тек жыл басынан бері халықтан 5000-ға жуық өтініш пен шағым түскен. Елімізде аталған мәселені шешу үшін ұлттық жоба әзірленген. Оның нәтижесінде абоненттер секундына ең кемі 100 мегабит болатын интернетпен қамтамасыз етіледі, дейді үкіметтегілер. Талшықты оптикалық байланыс желілерімен 3000-ға жуық ауыл қамтылмақ. Ал 2027 жылға қарай республикалық маңызы бар қалалардың 75% және облыс орталықтарының 60% 5G технологиясына қосылады. Біз әкімдіктермен бірігіп, әкімдіктер бізге жер телімдерін беруде, ұсынуда, ал операторлар сол жерлерде антенналық тіректерді құрастырып, базалық станцияны орнатырып жатыр. Осы жылы 67 сондай жерлер Астана қаласында нақтыланған болатын. Және де басқа қалаларда да осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мобильдік интернеттің сапасы осы жылы қалаларда жақсаралатын болады. Оптиканы тек қана ауылдарға тартып қоймай, сол ауылды мекендің ішінде үйлерге де тартуды жоспарлап отырмыз. Жамбыл облысының тұрғындары жол жөндеуге жұмсалған 70 миллион теңге желге ұшты деп ашулы. Себебі Талас ауданында 2 жыл бұрын салынған тас жол уақытынан бұрын тозып кеткен. Сапасыз төселген асфальт шұрық тесік, ал мердігердің кепілдік мерзімі аяқталған. Енді жол қашан жөнделеді? Тақырыпты тілшіміз Мерей Байетұл тарқатсын. Ерназар Қойгелді деп аталатын тас жолы Тамдауылынан облыс орталығына тікелей әрі жақын апарар жалғыз даңғыл. 2020 жылы асфальт салынғалы маңайдағы елді мекеннің бәрі осы жолмен қатынайды. Дегенмен 11-де 4 шақырымға төселген асфальт 2 жылға жетпей тозды. Бұны сүріп, істелген асфальт қой. Енді істелген асфальттың нәтижесі осы болып тұр. Талғанын жығып, машинаның қадап құсымар, бачы шығып, таразғанша, сақыр-сұқыр. Паласасы расширениесін қараңыз, екі машина зорға сияды. Үлкен грузовой машина келсе жолдың шетін шығып кетесің. Тұрғындар жауаптылардың жолды қабылдап алғанына таң, техникалық талапқа сай келмейді деп сын қалды. Тас жолда шикіліктің барын жол сапа орталығының мамандары да растады. Приглашали туда в 21-м году. Антикор қызметі бізді 2021 жылы аталған жол бөлігін тексеру үшін шақыртқан болатын. Жолдың 14 тұсынан арнайы техникамен тексердік. Асфальттың тығыздығы нормаға сай келмеді. Сонымен қоса жолдың 50% құжатта көрсетілген қалыңдыққа сай емес. Бүгінде мердігердің кепілдік мерзімі аяқталған, әрі асфальтты салғандар мен қабылдаған қызметкерлер жауапқа тартылған көрінеді. Сот шешімі қабылданып, жандоси компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігін жозықсыз деп танып, ол компания қазір вообще жұмыс істемейді. Оны енді кезінде бөлім басшысы қабылдаған. Ол бөлім басшысы қазір жұмыста жоқ. Әлі ол жерде мен естуім бойынша тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жыр болған жолдың мәселесі биыл шешіледі. Талас аудандық маңызы бар 19 жолдың 4-уін жөндеу үшін 47 миллион теңге бөлінген. Жалпы ауданда 37 көшені асфальттау үшін 1,9 миллиард теңге қарастырылған. Мерей Байет, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, хабар, Жамбыл облысы.
Оралда қоқыс жәшігінен жаңа туған нәресте табылды. Әлдекім оны пакетке салып тастап кеткен. Сәбидің көрер жарығы бар екен, ол аман есен. Оны сол маңайдағы тұрғындар тауып алған. Қазір бала дәрігерлердің бақылауында, ауруханаға жеткізілгенге дейін шақалақтың дене қызуы қалыпты нормадан түсіп кеткен. Сонымен қатар тыныс және жүйке жүйелеріне зақым келген анықталды. Оған жедел көмек көрсетіліп, тиісті талдаулар жасалған. Ол баланың бойы 52 сантиметр, ал салмағы 3 келі шамасында. Дәрігерлердің болжамынша сәби табылған сәттен бірер сағат бұрын дүниеге келген. Көп ұзамай без бүйрек ана ұсталды. Полиция қызметкерлері тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Балаға қазір алдын ала екі жақты пневмония диагнозы қойылып тұр. Одан кейін бас миының гипоксиясы, орталық жүйке жүйесінің перинатальды зақымдалу деген диагноздар қойылып отыр. Соған байланысты қазір ем алып жатыр. Бүгінгі күнде баланың жағдайы бір қалыпты. Сұлулық құрбаны Өскемен қаласы тұрғынының операция кезінде көз жұмуына не себеп болды? Бұл фактісі бойынша косметологтың үстінен қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Естеріңізге салсақ, 16 сәуірде 61 жастағы қала тұрғыны қабақтың артық терісін алдыру мақсатында блефаропластика жасатқан. Дәл сол жерде жағдайы нашарлап ауруханаға жеткізілгенімен жан тапсырады. Алдын ала мәлімет бойынша әйел анафилактикалық шоктан көз жұмған. Полицейлер косметологтың операциялық арнайы лицензиясы мен сертификаты жоқ. Қытай азаматы жасағанын анықталған. Қазақстан Республикалық қылмыстық кодексінің 322 бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Бұл яғни адамның өліміне әкеп соққан медициналық немесе фармацевтикалық қызметпен айналысуға лицензиясы немесе сертификаты жоқ адамның бұл қызмет түрімен айналысуы. Қостанай облысында 350-ден астам ірі қарадан бруцеллез анықталды. Сондықтан Ұзынкөл, Сарыкөл және Қарабалық аудандарында санитарлық шектеулер енгізілді. Шаруа қожалықтарына малды сырттан әкелуге не шығаруға тыйым салынған. Қазір ауру тараған елді мекендерде дезинфекциялық жұмыстары атқарылып жатыр. Жалпы биыл аймақ бойынша бруцеллезге қарсы 240 миллион теңге бөлініп, жарты миллионнан аса ірі қараға екпе салынды. Мысалы, Ұзынкөл аудандағы бір ғана шаруа қожалығының өзінен 327 ірі қарадан бруцеллез табылды. Ауру малдың көзі жедел түрде жойылды. Қазір шаруашылықта қатаң шектеулер енгізілді. Сиыр сүті тек пастерленген күйінде өңдеушілерге жөнелтіледі. Еліміздегі ауа сапасын қалай жақсартуға болады? Бұл сауалды бүгін үкімет басындағылар азаматтық, қоғам және халықаралық даму ұйымдары бірлесе көтерді. Көміртегіне тәуелділікті азайту, газға көшу, қоғамдық көліктердің сапасын жақсарту мәселесі қаралды. Себебі Қазақстанда жыл сайын ауаның ластануынан 10 мың адам мезгілсіз дүниеден озады. Ал ел экономикасына келген шығын көлемі 10,5 миллиард доллар. Арнайы зерттеудің нәтижесінде басты қауіп өндіріс орындарына емес, тұрғын үйлерді көмірмен жылытудан туындап отырғаны анықталды. Мәселен, Астана мен Алматыда 2,5 микрон болатын ауа сапасы қыс мезгілінде 17 есеге дейін өскен. Қылмыстық қудалау органдарында азаптауды болдырмау. Астанада осы тақырыпта арналған дөңгелек үстел өтті. Мақсат мәселені шешу бойынша ұсыныстар жинап, оны заңға енгізу. Бұл тақырып қаңтар оқиғасынан кейін жиі көтерілуде. Сол кезде азаптауға ұшыраған азаматтар жайлы 300-ден астам шағым түскен. Тергеу нәтижесінде күштік органдардың 30-дан астам қызметкері қылмыстық жауапқа тартылды. Енді ондай фактілерге жол бермеудің барлық тетігі қарастырылуда. Мәселен, қылмыстық қудалау органдарындағы бейне бақылау камераларының санын арттыру қажет. Өйткені ғимарат ішінде көзге көрінбейтін учаскелер бар. Қандай да бір сұрақ туындаса, сол құрылғылардағы жазбалар басты айғақ бола алады. Түптеп келгенде заңға қайшы әрекет мүлдем жасалмайды. Осы кезге дейін қылмыстық заңнама бойынша заң жобаларын дайындау, заң жобаларына толықтырулар мен өзгерістер енгізу инициативасы толығымен прокуратура органдарына солардың монополиясы болып келген болса, былайша айтқанда, қазіргі таңда бірінші рет әділет министрлігіне жүктеліп, әділет министрлігі тарапынан бүгін ғана біз қолданысқа өзіміздің өндірісімізге алып жатырмыз.
Биыл ел сарбаздары екі халықаралық әскери жиынға қатысады. Бірі Беларусь, ендігісі Қырғызстанда өтеді. Бұдан бөлек бірнеше ел арасында өтетін бітімгерлік оқу-жаттығуларға да барады. Геосаяси ахуал шиеленіскен шақта тәжірибе алмасудың игілігі мол, дейді мамандар. Тиісінше әлемдегі қақтығыстарды мұқият қадағалап отырмыз деген қарулы күштер әскери әдістерде өзгерістер болып жатқанын айтады. Мәселен, қазіргі таңда жоғары дәлдікпен қашықтан оқ атып зақымдайтын құралдардың ұшқыш авиацияның қалыптауыш оқ-дәрі жеке әскери компаниялардың және ақпараттық кеңістік арқылы күресу құралдарының маңызы артқан. Осындай армияны қайта құруға бір қатар қадамдар жасалуда. Бұл процестің күрделі екенін ұғып отырмыз. Қазіргі таңдағы негізі тапсырма бұл қарулы күштеріміз қарсыластың кеңінен қолданатын дәстүрлі немесе гибридтік әдістерімен күрес жүргізетін әртүрлі ауқымдағы әскери қақтығыстарда мемлекетіміздің мүдделерін қорғауға әзір болуы. Қазақ армиясындағы ең бойшаң сарбаз отан алдындағы борышын ақтауда өтеп жатыр. Теңіз жаяу бригадасының қатарындағы жауынгер Денис Балюктың бойы 2 метр 8 сантиметр. Оған 49 размерлі аяқ киім мен әскери форма арнайы тапсырыспен тігілген. Өзінің айтуынша әкесі мен апасының бойы 2 метрге жуықтайды. Қостанай өңірінің тумасы армияға дейін колледжде механизатор мамандығын оқыған. Қазір 20 жаста, ол жастайынан баскетбол, волейбол ойнайды. Түрлі жарысқа қатысып, командасының жеңіске жетуіне өз үлесін қосқан спортшы. Бойшаң жауынгерге асханада екі адамның тамағы беріледі. То, что у меня необычный рост, это меня... Бала кезімнен бойым ұзын, мектепте, колледжде саптың басында тұратын едім. Армияға өз еркіммен келдім. Медициналық комиссиядан өту еш қиындық тудырған жоқ. Мені алғаш көрген адамдар таңырқасып, қай жерден келгенімді сұрап жатады. Теңіз жаяу әскеріне қабылданғаныма қуаныштымын. Елімізде ілеспе аударма мамандарына сұраныс артып келеді, бірақ салада кадр тапшылығы байқалады. Әсіресе қазақ тілінен басқа тілдерге аударатын мамандар жоқтың қасы. Жалпы республика бойынша 50-ге жуық аудармашы бар, алайда жартысынан астамы орыс тілден басқа тілдерге аударатын мамандар. Бұл мәселе сенатта да көтерілді, көзге көрінбейтін, бірақ еңбегі орасан мамандыққа көңіл бөлінбеуіне не себеп? Нұрлан Әбдікәрім айтады. Мына кнопкалар арқылы біз басқа тілдің аудармасын орыс тілінен өзіміз тартып алып тыңдаймыз да, содан кейін барып қазақ тіліне аударамыз. Қарашаш Рахымжанқызы 2008 жылдан бері ілеспе аудармашы болып жұмыс істейді. Негізгі мамандығы журналист. Салада қажеттілік болған соң алғашында баяндамаларды аударып бастаған. Кейіннен орыс және қазақ тілі еркін ілеспе аудармаға ауысады. Сөйлеп отырған адаммен жарысып, естіп отырып, соны бірден басқа тілге беру деген бұл өте күрделі нәрсе. Халықаралық деңгейдегі іс-шараларда біз көп тілден аударамыз ғой. Негізгі айтылған ойының мазмұнын ешқандай бұрмаламай беруім керек. Бәріне кетеді ғой. Сондықтан ол ең бірінші міндетті талап. Жалпы айтқанда ілеспе аударма тілмаштық қызмет, ал аударманы қажет еткен адам құлаққа барқылы тыңдай алады. Ілеспе аудармашыларға қойылатын талап та көп. Олардың бірі қағаздардың мынадай дыбыстар шықпау керек. Артық әрекеттер болмауы тиіс. Соның қатар жұмыс барысында екі аудармашы отырады. Олардың бірі шаршаса, бәлкім шөлдесе, мүмкін жөтел қысса. Екіншісі іліп алып кету керек. Соның қатар жиында сандар, жылдар, бәлкім мекенжайларда айтылуы мүмкін. Ал ол ақпараттардың анық берілуі үшін жанындағы серігі түртіп алып көрсетіп отырады. Бұл сала елге тәуелсіздік жылдарынан кейін келген, өткені жиындар бірте-бірте қазақ тілінде өте бастаған. Қазақ тілінен орыс тіліне аударатын мамандар даярланды. Бірақ соңғы жылдары бұл бағыт қайта кенжелеп қалған. Елдегі алғашқы аудармашылардың бірі Камал Әлпейсева да бұл мәселені жылдар бойы көтеріп келеді. Азаматтарымыздың, өзіміздің бауырларымыздың мемлекеттік тілге, ана тіліне деген көзқарасы жақсару керек. Ілеспе аударма жасауға деген сұраныс пайда болады. Қазақша сөйленген әрбір сөз, әрбір сөйлем анау аудиторияда отырған, анау залда отырған адамдарға жететіндей сенім болу керек. Қазақ тілін дамыту үшін керек үлкен саяси жиындардың жұмыс тілі болу керек. Елде ілеспе аудармашыларға штаттық жұмыс қарастырылмаған, тек келісімшарт есебінде жүреді. Еңбекақысы жұмыс жүктемесіне қарай. Мәселен, 9 сағатқа 80 мың теңге. Бұл өте төмен баға, дейді аудармашылар. Ал кадр даярлау үшін екі жоғарғы оқу орнында ғана факультеттер ашылған, бірақ орыс ағылшын аудармасы. Сондықтан қазақ тілді арнайы кадрлық курстарға жеттеп, бұл мәселені сенат депутаты Нұртөре Жүсіп те көтерді. Көптеп шығару міндет емес. 100, 200, 500 аудармашы дайындырдық деген әңгімеден көрі жаңағы
сандықтан көр, сапалық қасиеті жоғар бол көр. Тіл саясаты комитеті 2011-2019 жылдары ілеспе аударма бойынша 4 күндік семинарлар өткізген. 50-ден аса маман оқытылған. Парламент депутаттарының сауалдарына байланысты, алдағы уақытта әзірленіп жатқан тіл саясатын жетілдіру тұжырымдамасына сәйкес, бұл курсты өткізу жоспарлануда. 2024 жылдан басталуы мүмкін. Ал сарапшылар қазақ тілінен орыс тіліне ғана емес, Біріккен ұлттар ұйымының 6 жұмыс тіліне тікелей аударатын мамандарды даярлауға басымдық беруді ұсынып отыр. Сонда мемлекеттік тілдің қолданыс аясы кеңеюі мүмкін. Ең бастысы, өз тіліміздің еңсесі түспесін дейміз. Нұрлан Әпкәрім, Дархан Күнтуф, Болатбек Табалдиев, хабар. Биыл Ақмола облысына 1 миллионнан астам турист келеді деген болжам бар. Қазір аймақтағы 400-ге жуық демалыс орны жазғы маусымға қызу дайындық үстінде. Әсіресе Бурабай мен Зерендіге сұраныс жоғары. Курорттық аймақ өкілдері осы жылы туристерді қалай таң қалдырады? Баға қандай болмақ? Әріптесім Абзал Азаматұлы баяндасын. Бұл Зерендідегі демалыс орындарының бірі. Мұнда бір мезетте 300-ге жуық адам тыны қалады. Демалыс орны көл жағасында орналасқандықтан келушілер тарапынан сұраныс артқан. Да, у нас брон уже идет. Я бізде қазір маусым шілде айларына брон жүріп жатыр. Бізде ашық аспан астындағы бассейн, арқан жолақтар, ағаш үстінде арнайы жасалған бөлмелер бар. Жазғы маусымға толығымен дайынбыз. Ал Бурабайдағы демалыс орындары емдік сауықтыру шараларына басымдық беріп отыр. Біз енді отбасылық отель болып келеміз, күтеміз сондай қонақтарымызды. Жаңадан медикалық тағы бір қосымша емдер қосып жатыр. Бассейн, спа, процедура, хамамдардан басқа осындай емдік шаралар қосылып жатыр. Қос өлке туристерді ең алдымен өзінің тылсым табиғатымен тамсандырады. Саф ауасы мен ну орманы адамды еріксіз баурап алады. Ал бағасы көрсетілген қызмет сапасына сай емес деп есептейтіндер көп. Жалпы Бурабай қымбат деген халық арасында пікір қалыптасып қалған ғой. Бірақ біздегі баға туристердің тікелей өздеріне, яғни алатын қызмет түрлеріне байланысты. Ал жалпы биылғы баға жан басына шаққанда 15 000 теңгеден басталады. Бұдан бөлек курорттық аймақтағы қордаланған бірнеше мәселе де осы жылы шешімін таппақ. Оның бірі қоқыс болса, енді бірі көлік тұрағы. Бурабай курорттық аймағында қосымша тағы 100 қоқыс жәшігі орнатылады. 57 контейнер мен 27 контейнерлік алаңда қарастырылған. Сондай-ақ 500 орынға шақталған көлік тұрағында салып жатырмыз. Жалпы жыл санап өңірдегі туризм түрленіп келеді. Сондықтан демалушылардың қауіпсіздігі мен оларға көрсетілетін қызмет сапасын көтеру маңызды. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан хабар. Қазақ шахмат әлемінде тағы бір жарық жұлдыз. Атақты Бибісара Асаубаева мен Жансая Әбдімәліктің соңынан ерген дарын 17 жастағы Меруерт Камалиденова. Астаналық шахматшыны сарапшылар осы спорттың болашақ жұлдызы деген болжам жасап отыр. Себебі ол күні кеше ғана елордада өткен Қазақстан әлімен әлем құрамалары арасындағы матчта дүниежүзінің 4 дүркін чемпионы қытайлық Қол Ифанды жеңді. Бүгін Меруерт өзі оқитын мектепте құрмет қошеметке бөленіп оқушылармен кездесті. Айта кетейін, қазір жас шахматшының рейтингі 2350. Спортшы бұдан да жоғары нәтижелер мен үлкен жеңістерден үмітті. Әзірге мен әлі арасында гроссмейстермін. Ал барлық арасында гроссмейстер алу үшін, атағын алу үшін бізге 2500 деген рейтинг керек. Сосын үш норма керек. Қазір белгілі бір әйел әлем чемпионы бар. Енді келесі әйел әлем чемпионы болу үшін матч ойнау керек. Матчқа қатысу үшін бірнеше турнирді ұту керек. Өткен ғасырдың басындағы астан кестең заман теперіші қазақты дүниенің 4 бұрышына тарыдай шашты. Моңғолиядағы Баян өлгей аймағы қазақтарының тарихы да сан қилы. Қоғам қайраткері жазушы Үзбен Құрманбайұлының тағдыр деп аталатын туындысы туған жері ғана емес ұлт тағдыры жайлы тебіреністерінен тұрады. Кітапта өткен ғасырдың соңындағы Алтайдан атамекенге ауған көш жайында баяндалып, қазіргі өзекті мәселелер қозғалады. Автор мейірімді қоғам құрудың пәлсапалық түйінін ойластыра келе, еліміздің алға қарай қарыштап дамуы үшін қажет қадамдарға да тоқталады. Енді біз ары қарай қалай дамуымыз керек, қандай жол ұстауымыз керек. Біздің алдымызда осы ізгіліктің жақсы сондай бір дұрыс жолы бар ма жоқ па деген тұрғыда осы тағдыр кітабын жаздым. Айдандып келгенде енді тәуелсіздігіміздің арқасы ғой, бар қазақ бір қазақ болайық деген идея көтерген кітап бол.
Редакциямызға келіп түскен ақпарат легі осымен аяқталды. Жаңалықтарды Хабар арнасының YouTube каналынан және әлеуметтік желедегі парақшаларынан көре аласыздар.